Қайырлы күн, құрметті достар! Мен сіздерге өзімнің нумерологиялық қызметімді ұсынамын. Қызмет құны небәрі 500 теңге. Бұл қызметке не кіреді? Бұл қызметке сізге өміріңіздегі үйленуге қолайлы жас кезеңдерін анықтау кіреді, сондай-ақ қаржылық код. Қаржылық код дегеніміз, яғни финансовый код, ол төрт саннан тұрады, пин код секілді. Кошелегіңізге, яғни әмияныңызға, ақша сақтайтын, ақша жинайтын жерге ешкім көрмейтіндей қылып жазып қоясыз. Бұл нумерология ғылымы бойынша ақша шақырады деген сенім бар. Әрі қарай сіз өз бойыңыздағы мынау қарым қатынас құруға, үйленуге кедергі жасайтын кемшіліктерді білетін боласыз. Сонымен қатар сәйкестік, сізге ең сәйкес келетін жұлдызнама белгілерін тізіп беретін боламын. Үлкен ақпарат аласыздар, небәрі 500 теңгеге толыққанды ақпарат аласыздар. Оны алу үшін сіздер мынау экрандағы 8 700 212 47 25, яғни 8 700 212 47 25, осы номерге Каспиға 500 теңге жібересіздер. Ал комментарияларына туған күніңізді толықтай жазасыз: күнін, айын, жылын. Сондай-ақ WhatsApp нөмірді міндетті түрде қалдырасыздар. Егер WhatsApp нөміріңізді қалдыруды ұмытып кеткен болсаңыздар, жаңағы аталған нөмірге WhatsAppқа квитанцияны жібересіздер. Мен сіздерге бір күннің ішінде сізге тиесілі ақпаратты жазатын боламын. Сондықтан, достар, үлгеріп қалыңыздар. Қызметім небәрі 500 теңге тұрады. Назарларыңызға рахмет.